Спорт ел дамуының ең маңызды көрсеткіші. Бәйтерек ауданында Қазақ күресі федерациясы ашылды. Спорттың бұл түрі бүгінде жастар арасында кең танымалдыққа ие. Су жаңа ойым енді ұлттық спортты дамытып, ауданда талантты жастарды Қазақ күресіне баулымақ ниетте. Бәйтерек ауданы Қазақ күресі федерациясы жұмысын бастаған 4-ші аймақ. Осы уақытқа дейін спорттың дәл осы түрімен айналысамыз деген жастар үшін ауданда жаттығуға арналған арнайы орындар болмаған еді. Ауқымды жарыстар да жиі өткізілмейтін. Енді бәйтеректіктердің қай уақытта болмасын емін-еркін күреспен айналысып, шеберліктерін шыңдауларына мүмкіндік мол. Жыл басында наурыз кезінде ашылып жатқан бұл федерация мен ойлаймын үлкен алда уақытта басқа аудандарға үлгі болатындай тек қана облыс көлемінде емес, жалпы республика көлемінде үлгі болатын үлкен тұғырлы биік үлкен федерация болады деген сенімдемін. Бұқаралық спортты дамытуға кәсіпкерлер де қолдау білдіруде. Жобаның жүзеге асуына облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы мен қатар Бекболат Шканов, Ерік Насыров және Мүсілім Айтжанов секілді спорт жанашырлары ұйытқы болған. Ауылдық мекендерде де жақсы осын жалғастырып ашқымыз келеді. Енді мынау қазір қиын уақытқа, пандемия уақытына қарағандықтан соның кішкене кедергілер болып жатыр. Алла қосса еліміз аман есен осы індеттен құтылсақ, ары қарай жақсы спорттың дамуына атсалсамыз деген жұмысымыз бар. Жастарымыз бар, өсіп жатқан ынталары бар, қатысамыз деп жүрген жас ауылдың бала соларға үлкен жағдайлар туғызамыз деген үміттеміз. Күрес десе делебесі қозатын қазақ баласы үшін бұл спорт түрінің орны ерекше. Сондықтан болар жастардың қызығушылығы жоғары. Ашылу салтанатынан соң жас палуандар боз кілемде белдесіп, соңы оқу жаттығу жиынына ұласты. Бәйтерек ауданында Ринский ауылынамын. Тренерім Сапиев Наурыз, Сапиев Фарид. Сол кісілерде басынан бастап, сол кісілерде айналысып келе жатырмын. Осындай жарыстар көп. Көп ұйымдастырып тұрса жақсы әрине, көп ұйымдастырып тұрса балдарға көп тәжірибе болатын еді. Балдарға көп тәжірибе, болашақтарына көп көмек болатын еді, көтерсе, көзге түсуге және көп-көп көмек тигізетін еді. Қазір елімізде бұқаралық спортқа серпін берілді. Әсіресе ауылдық жерлерде спорт залдары көбеюде. Өткені спорт денсаулық кепілі, ал дені сау ұлт қуатты мемлекеттің негізі. Гүлсара Марат, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Абдиялов, Ақжайық телеарнасы.